Алтыншы тақырып – жеке тұлғаның позитивті ойлауының бастаулары. Позитивті ойлау – бұл жеке адам өмірінің барлық мәселелері мен міндеттерін шешуде кемшіліктерді, сәтсіздіктерді, негізінен артықшылықтарды да, табыстарды, өмірлік тәжірибесін, мүмкіндіктерін, өз қалауы мен оларды жүзеге асыру ресурстарын көретін психикалық әрекеттің бір түрі. Кедергілер, қажеттілер және тағы да басқа. Бұл жеке тұлғаның өзіне жалпы өмірге, нақты болып жатқан нақты жағдайларға он қатынасы ол болуы керек. Бұл жеке тұлғаның жақсы ойлары, тұлға аралық өсу мен өмірдегі табыстың қайнар көзі болып табылатын образдар. Дегенмен, әрбір жеке адам позитивті болжауға қабілетті емес және позитивті ойлау принциптерін бәрі бірдей қабылдай бермейді. Позитивті ойлаудың күші Пил Норман Винсент және оның позитивті ойлау күші туралы жұмысы ұқсас жұмыстардың ішінде соңғысы емес. Бұл шығарманың авторы табысты жазушы ғана емес, сонымен қатар дін қызметкері болды. Оның позитивті ойлау тәжірибесі психология, психотерапия және діннің тығыз араласуына негізделген. Пилдің позитивті ойлау күші кітабы ойдың күші туралы қалған тәжірибелердің негізі болып табылады. Пилдің философиясы өзіңізге және өз ойларыңызға сену, Құдай берген қабілеттеріңізге сену, өзіне деген сенім әрі қашан жетістікке жетелейді деп есептеді. Сондай-ақ ол дұғаның үлкен маңыздылығы шығармашылық ойлар мен идеяларды тудыру қабілетіне деп есептеді. Адамның рухында ұйықтау табысты өмірді дамыту үшін қажетті күштің барлық көздері. Өмір бойы адамдар өмірлік жағдайлармен күресте күн сайын жеңіледі. Олар өмір бойы шыңға ұмтылады, үнемі шағымданады. Әр қашан тұрақты наразылық сезімімен әр кімге және бәріне үнемі шығымданады. Әрине қандай да бір мағынада өмірде сәтсіздік деген нәрсе бар, бірақ онымен бірге адам мұндай сәтсіздікті бақылай алатын және болжай алатын мораль мен күш бар. Ал адамдар жалпы өмірлік жағдайлар мен қиындықтардың алдында ешқандай себепсіз ғана шегінеді. Әрине, бұл өмірде қиын сынақтар, тіпті трагедиялар болмайды дегенді білдірмейді. Тек оларға билік етуіне жол бермеңіз. Адамның екі өмір жолы бар. Оның бірі жеке ойлаудың басым факторларын айналғанша, өз ақыл ойын, кедергілері мен қиындықтарын бақылауға мүмкіндік беру. Дегенмен өз ойларын жағымсыз нәрселерден арылуға үйреніп, ақыл деңгейінде оған үлес қосудан бас тартып, рухтың күшін барлық ойлардан өткізіп, адам әдетте оны шегінуге мәжбүр ететін кедергілерді жеңе алады. Оларды адамзаттың ұлы ұстазы Құдай береді. Пилдің кітабы христиан доктринасын іс жүзінде қолдануға үйретеді. Еңбегінде сипатталған позитивті ойлаудың бірінші және ең маңызды принципі адамның өзіне және дарынына деген сенімге негізделген. Өз қабілетіне саналы түрде сенбестен адам табысты тұлға бола алмайды. Жетіспеушілік пен төмендік сезімі жоспарлардың, тілектердің және үміттердің жүзеге асыруына кедергі жасайды. Осымен алтыншы тақырыбымыз аяқталды. Жетінші тақырып – сыртқы орта және позитивті ойлауды дамыту. Позитивті ойлаудың сезімнің мінез-құлықтың көрінісі ретінде қабылдау біз үшін дәстүрлі. Бірақ 19-шы ғасырдың басында позитивизм сияқты ілімнің дүниеге келгені және қазіргі уақытқа дейін бар екендігі туралы ақпарат беру үшін жаңа болуы мүмкін. Сонымен қатар бұл ілімнің кейбір идеялары қазіргі заманғы ғылым идеяларымен сондай-ақ үдемелі эволюциялық өсудің негізі ретінде қоршаған шындықты және өзін оң қабылдауға терең негіздеме берілетін білімімен үндеседі. Сондықтан бұл бөлімде берілген ақпарат тікелей тақырыпқа қатысты болмаса да, кіріспе және қосымша ақпараттық бөлім ретінде қызықты болады. Позитивизм эмпирикалық зерттеулерді шынайы, білімнің бірден бір көзі ретінде анықтайтын және философиялық зерттеулердің когнитивтік құндылығын жоққа шығаратын философиялық ілім. Позитивизмнің негізін салушы Сен Симонның шәкірті Огюст Конт, оны негізгі еңбегі позитивті философияның рухы деп аталады. 1830 жылдары қалыптасты және үш тарихи кезеңнен бірінші позитивизм, екінші эмпириокритицизм, және үшінші неопозитивизм кезеңдерін басып өтіп, біздің заманымызға дейін өз ықпалын сақтап қалды.
бұл терминді философиялық қолданысқа Конт енгізді. 19-шы ғасырдағы ғылымның екі негізгі қағидасы Конт есімімен байланысты. Соңғысы бойынша Конт қабылдау, бақылау, эксперимент және өлшеу деректерін ғана емес, сонымен қатар олардың қайнар көзі ретінде қайта құруға болатынын, олардың жасырын себебі, сондай-ақ табиғаттың тұрақты фактілері деп анықтаған заңдарды түсінді. Жағымды категориясына ол адамның өзін, оның ішінде санасын білуін жатқызды. Дегенмен ол мұндай білімнің қайнар көзі ретінде жоққа шығарды. Мұндай білімдердің негізі адамдардың дене, мінез құлқын және олардың қоғамдық қатынастарын қабылдау болып табылады. Сондықтан ол әлеуметтануды іргелі ғылым деп жариялады. Этикалық мәселелерге келер болсақ, ол позитивті, сонымен қатар пайдалы және белгілі деп түсіндірді. Сонымен позитивті білім шынында бар шындықтағы барлық нәрсені білу. Демек, позитивті ғылым бұл нақтылық туралы ғылым. Біз үшін құбылыс ретінде өзіндегі нәрсе, абсолюттік субстанция, немесе абсолюттік метафизикалық жорамалдарсыз сипатталуы керек құбылыс. Конт Шеллингке ілесе отырып, мұндай зерттеулерді теріс философия деп атады. Конттың пікірінше, ақиқат позитивті білім әр қашан салыстырмалы болып табылады. Өйткені кез келген білімнің сезіндік қабылдауларымен сөзсіз байланысты. Осымен біздің 7-ші тақырыбымыз аяқталды. 8-ші тақырып – позитивті ойлауды дамыту факторы ретінде адамның ішкі жағдайы. Тұлғаны қалыптастыру мәселелерін табысты шешу үшін тұлғаның тәрбие мен оқытудың субъектісі ретінде не екенін, оның қалай дамитынын және оны арнайы ұйымдастырылған жағдайда қалыптастырудың теориялық және әдістемелік тәсілдері қандай болуы керек екенін білу қажет. Бұл мәселенің әртүрлі аспектілері бар және әртүрлі ғылымдар қарастырады. Жасқа байланысты физиология, анатомия, әлеуметтану, психология және тағы да басқа. Педагогика білім беру мен тәрбиелеу процесінде жеке тұлғаның үйлесімді және жан-жақты дамуының ең тиімді шарттарын зерттейді және анықтайды. Педагогика тұлғаны дамыту мәселесін тәрбие мен дамудың өзара байланысы тұрғысынан қарастырумен сипатталады. Ең алдымен тұлға ұғымын нақтылау маңызды. Тұлға әлеуметтік тіршілік иесі ретінде толығымен қоғам белгілеген әлеуметтік бағдарлама бойынша дамиды. Және тұлғаның қалыптасу қайнар көзі оның ішінде емес, сыртында. Рас, бұл жағдайда адамның биологиялық болмысынан абсолютті алып тастауға болмайды. Өйткені оған белгілі бір табиғи бейімділіктер мен қабілеттер берілген. Олар да адамның әлеуметтік дамуына әсер етеді. Адамның дамуына биологиялық әсер етуді анықтайтын негізгі ережелерді көрсетейік. Адамның қоғамдық болмыс ретінде қалыптасуы үшін оның табиғи даму қабілетінің маңызы зор. Бұл баланың сөйлеуді, тік тұруды, мінез құлық нормалары мен ережелерін және тағы да басқа түптеп келгенде оны тұлға ететін барлық нәрсе. Тұлғаның қалыптасуындағы биологиялық оны сол немесе басқа әрекетке белгілі бір табиғи бейімділігі, музыка, өлең жазу қабілеті, құбылыстық есте сақтау, ерекше физикалық қасиеттер және тағы да басқалары болуы да көрінеді. Осылайша биологиялық және әлеуметтік өзара тығыз байланысты және бірлікте пайда болады. Бірақ сонымен бірге тұлғаның биологиялық ішкі құрылымы оның әлеуметтік шартты ішкі құрылымына қайшы келмейтінін түсіну керек. Яғни, жеке тұлғаның дамуы сыртқы қоршаған орта жағдайларын қамтитын мүмкіндіктерімен анықталады. Тұлғаның тұлғалық дамуына әсер ететін күшті факторлардың бірі – білім. Жеке тұлғаны оның бейімділігін және қабілетін дамытудың әлеуметтік бағдарламасын жүзеге асырудың ең маңызды құралы ретінде тәрбие болып табылады. Сонымен биологиялық бейімділік қоршаған орта және тәрбие тұлғаның дамуы мен қалыптасуының негізгі факторлары болып табылады. Осылардың әрқайсысы басқаларға қатысты әсері қандай? Қоршаған орта жеке тұлғаның дамуына белгілі бір дәрежеде және пассивті әсер етеді. Дамудың потенциалды мүмкіндігі ретінде әрекет етеді. Осымен 8-ші тақырыбымыз аяқталды. 9-ші тақырып
дау-дамай жағдайындағы коммуникативті мәдениеттің қызмет ету ерекшеліктері. Педагогика, тәрбие, білім беру және оқытуды зерттейтін теориялық және қолданбалы ғылымдардың жиынтығы. Педагогикалық институттарда және басқа оқу орындарында бейіндік бағдарламар бойынша оқытылатын оқыту курсын айтуға болады. Педагогика ерекшеліктерімен тәрбие, мәдени ағарту жұмысы мәселелерін қамтиды. Білімді басқа ғалымдарды зерттейді. Әлеуметтану білім беруді қоғам мен мемлекеттің қызметі ретінде қарастырады. Психология жеке тұлғаның дамуы, рухани дамуын шарты ретінде педагогика тәрбие процесінің заңдылықтарын, оның құрылымы мен механизмдерін зерттейді. Оқу тәрбие процесін ұйымдастырудың теориясы мен әдістемесін, оның мазмұнын, принциптерін ұйымдастыру формаларын, әдістері мен тәсілдерін зерттейді. Педагогика, тәрбие, білім, оқыту, тәрбие жұмысы, әлеуметтану, психология тағы да басқа лексикаға басым. Теориялар, мәселелер, функциялар, әрекет, даму, процесс, құрылым, принциптері, формалары, әдістері, тәсілдері. Сөздер тура мағынада жұмсалады. Тілдің бейнелі құралдары, эмоционалдылық, сөйлемдер баяндауыш сипатқа ие көбінесе тура сөз тәртібінде. Ресми іскерлік стиль қоса беріліп отырған каталогтарды бар қатыңызды алғаныңызды ризашылықпен растаймыз. Және осы ақпараттың материалды тұтынушыларымызға қарауға жібергенімізді хабарлаймыз. Егер олар сіздің компанияңыздың өнімдеріне қызығушылық танытса, біз сізге бұл туралы қосымша хабарлаймыз. Бұл мәтіннің ерекшелігі ықшам, жинақы баяндалу, тілдік құралдарды үнемі пайдалану. Бұл стильге тән көрінген жағдайда қосымша, ауызша зат есімдер қолданылады. Құжат баяндаудың құрақтығымен, экспрессивтік құралдардың жетіспеушілігімен, сөздерді тікелей мағынада қолдануымен сипатталады. Газет публицистикалық стиль бірақ ақын тұлғасының сырын оның шығармаларында қалай түсіндіруге болады. Ол үшін оның шығармаларын зерттегенде не істеу керек? Ақынды зерттеу дегеніміз оның шығармаларымен қарқынды және қайталап оқу арқылы танысу ғана емес, оны сезіну ешқашан ештеңе ойлап таппайды. Сондықтан ақынның шығармаларында оларға тәнті болған адамдар әрқашан өздері сезінген немесе бұлыңғыр және шексіз алдын ала болжаған немесе ойлаған, бірақ олар мүмкін емес ұзақ уақыт бойы өздеріне таныс нәрсені табады. Олар сөз таба алмаған, демек ақын тек айта алатын ақын бейне береді. Осымен 9-шы тақырыбымыз аяқталды. 10-шы тақырып конфликт және конфликттік жағдай түсінігі. Конфликт дегеніміз үйлесімсіз көзқарастардың, ұстанымдардың, мүдделердің қақтығысы. Өзара байланысты, бірақ өздерінің әртүрлі көбінесе қарама-қарсы мақсаттарын көздейтін екі немесе одан да көп тараптардың қарама-қайшылықтары. Қақтығысты түсінудің екі негізгі заманауи тәсілі бар. Жалпылама конфликтологиялық, психологиялық. Психологиялық көзқарас өзара әрекеттесуші тараптардың адамдық табиғатына назар аударады. Ол пікірлердің, көзқарастардың және ұстанымдардың қақтығысы ретінде қарастырылады. Және қақтығыс субъектісінің жеке тұлғаның немесе адамдар тобының міндетті түрде қатысуын білдіреді. Кез келген қақтығыстың негізінде қайшылықтар жатыр. Қайшылықтар мен қақтығыстар әлеуметтік дамудың тұрақты құрамдас бөліктері болып табылады. Сондықтан қақтығысты қалыпты әлеуметтік құбылыс ретінде адамдар арасындағы өзара әрекеттесу процесі мен тәсілі ретінде қабылдау қажет. Конфликтілі жағдай дегеніміз кез келген мәселе бойынша тараптардың қарама-қайшы ұстанымдары, мақсаттарға жету, оларға жету үшін әртүрлі құралдарды қолдану, мүдделердің, тілектердің сәйкес келмеуі және тағы да басқа. Конфликттік жағдай шиеленістің негізі болып табылады. Кез келген қақтығыстың міндетті факторлары болып табылады. Жанжал субъектілері, жанжал объектісі, жанжал тақырыбы. Қақтығыс субъектілері мүдделі тікелей қозғалатын қақтығыстың өзара әрекеттесуіне қатысушылар болып табылады. Субъект ретінде жеке тұлғалар, менеджерлер, қызметкерлер және топтар, ұйымдар әрекет ете алады. Қақтығыс объектісі болып қақтығысушы тараптардың әрқайсысы мәлімдеген нақты материалдық, әлеуметтік немесе рухани құндылық табылады.
Даудамай субъект объективті түрде бар немесе ойдан шығарылған мәселе. Даудың себебі болып табылатын қарама-қайшылық. Осымен тақырыбымыз аяқталды.